Құран кәрімде жер мен көктегілердің барлығы оны мадақтайды, оны мақтап мадақтамайтын ештеңе жоқ деп Алла Тағалаға барлық жаратылыс иелерінің мадақ айтатынын туралы айтады. Тек бұл мадақты адам баласы әрине өзінің ілімінің шектеулігіне орай істей бермейтін көрінеді. Жер бетіндегі жанды жансыздың бәрі Алла Тағала өз үнімен, өз тілімен мадақ айтқанда жаратылыстың ұлығы болып саналатын адам баласының мақтау айтпай тұруы әрине ол өлшеусіз қателік болар еді. Сондықтан жалпы Аллаға мадақ айту исламның алғашқы кезеңінен қалыптасқан үрдіс. Соның ішінде өлеңмен мадақ айтуға келсек, араб әдебиетінде мадақ жанры деген арнайы жанр бар. Ол арабша мадық делінеді. Бірақ ол исламға дейінгі кезеңде пайда болған, сондықтан көбіне көп адамдарды мадақтау, туған жерді, жер суды мадақтау, сәйгүлік атты мадақтау секілді дүниеуи істерге көбірек бұрылған. Ал енді Алла Тағаланы мадақтауға қатысты Құранда хамд сөзі қолданылады. Сондықтан әлхамдулиллах деген сөзде Аллаға мадақ, Аллаға шүкіршілік деген екі ұғым бірдей қамтылады. Сол секілді саббаха етістігінен шығатын субхан деген сөз бар. Субхан Аллах деген сөзде Алла Тағаланы ұлықтау, пәктеу мағынасында айтылады. Алла ұлы, Алла үстем, Алла пәк деген мағынада. Сондықтан осы субхан Аллах сөзде, әлхамдулиллах сөзде, Аллаху акбар сөздерде Алланы мадақтап ұлықтайтын сөздер болып саналады. Осы орайда біздің тек жалпы ислами поэзияның барлығында да араб, парсы поэзиясына, мұсылман елдерінің барлығында, соның ішінде түркі ислам поэзиясында да Аллаға қатысты мадақ жанры ертеден қалыптасқан. Бұл енді араб және парсы поэзиясында иляхи жырлар, діни өлеңдер түрінде көбірек кездеседі. Ал біздің орта ғасырлық түркі поэзиясында ол көбіне көп хамдусана деп аталады. Біздің сол кезеңдегі көптеген жазба ақындардың шығармашылығын зерттеп қарасақ, Жүсіп Баласағұн болсын, Ахмет Түгінеки, Ахмет Яссауи, тіпті қара сөзбен туынды жазған Диуани Лұғатет Түріктің иесі Махмұд Қашқаридің да еңбектерінде бірінші кезекте Алла Тағалаға мадақ айтып ұлықтаудан бастайды. Яғни орта ғасырлық біздің түркі халықтарының ақындары үшін әрбір дастанның құрылымдық бөлігі ретінде Аллаға мадақ жырлары міндетті түрде қамтылған. Оны әдебиет зерттеушілері таухид деп атайды. Таухид жырлары және мінәжат жырлары ол дастанның басында міндетті түрде айтылады. Одан кейін барып дастанның арғы кіріспе бөліміне, негізгі бөліміне көшу осыдан кейін ғана жүреді. Ал сол кезеңдегі жырлардан үзінді келтірсек, мысалы Қожа Ахмет Яссауидің «Құл хуаллах, субханаллах, үйірт әйелесам, бір уа барым дидарыны көрермін мо» деген жерінде де сол «Құл хуаллах, субханаллах» мадақ айтуы тұр. Немесе «Кім үммат тұр, хамду сана тынмайын айтур, япак самат қыл мені рәсуай Мұхаммад» дегенге қарасақ, ол жерде «хамду сана» деген сөздің өзі де сол Аллаға мадақ жырларының белгісін білдіреді. Бертіндегі қазақ ақын жырауларының поэзиясында да осы Аллаға мадақ айту дәстүрі кеңінен тараған. Егер жыраулар поэзиясын бір ғана үзінді келтіретін болсақ, Бұқар жыраудың атақты өлеңін айтуға болады. «Әй айташы Алланы айт» деп басталады. «Әй айташы Алланы айт», «Аты жақсы Құдайды айт», «Кәләмолла Құранды айт», немесе «Құдайдың сөзі Фұрқанды айт» деп келетін сөз жолдары бар. Яғни бұдан кейінгі мысалы Әбубәкір кердерін алып қарасақ, «Бисмилла» деп сөйлесем, тілге жәрдем бере көр, тіл жаратқан жалалым, жанға жәрдем бере көр, жан жаратқан жалалым, қаным қайғы бейбәкір қайғылы болды заманым, заманым ұндай болған соң тайғақ болды табаным, патшадан жәрдем болмаса, көнбеске жоқты амалым» деп, осының барлығында да Алла Тағалаға мадақ айтып отыр. Бұл Аллаға мақтау айту дәстүрі поэзия тілінде бізде ғасырлар бойы жалғасып келеді. Әсіресе тәуелсіздіктен кейінгі қазақ әдебиетінде ол ерекше жанданды, көгеріп көктеді. Оған себеп болып отырған жайттар да бар. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы соңғы жылдары діни өлеңдер мүшәйрасын ұйымдастырып отыр. Осының өзі мадақ жырларының қайта жандануына үлкен септігін қосты. Соның ішінде әсіресе соңғы жылдары шығарылған Аллаға мадақ атты насихат өлеңдер жинағын атап айтуға болады. Осы айтылғандардың барлығы мадақ жырының поэзия түрінде де Алла Тағала мадақ айтудың ислам шариғатымен сәйкес келетінін, шариғат құндылықтарының аясында дамыған қасиетті дәстүр екендігін айғақтайды.